147 жұмыс орнын құруға мүмкіндік беретін бастамалардың жалпы құны 33,1 триллион теңгені құрайды. Үкіметте өткен кеңесте өңді өнеркәсібін дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасының жобасы қаралды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев жобалар орта және жоғарғы дәрежеде дайындалатын өнімдерді шығаруға бағытталған технологиялық озық өнеркәсіп құруға бағытталғанын атап өтті, деп жазылған премьер-министрдің ресми сайтында. Іс-шараларды жүзеге асыру нәтижесінде өндірістің нақты өсуін 2029 жылы 1,5 есе, ал негізгі капиталға салынатын инвестиция көлемін 19,8 триллион теңгеге дейін жеткізу жоспарланып отыр.